иман сенен бір сұраушы иман деген не деп сұрауы мүмкін ол сенен сен сүннет ұстанушылардансың ба деп сұраса аса жоғары аллаһтан мен солардан етуін сұраймын және мен бұл жерде өзімді өзім бір мақтап мадақтап отқан жоқпын мен өзіме де сендерге де сүннеттің иелерінен болуымызды сұраймын аллахтан ол саған ахли сунна жамаа иманның анықтамасына қандай анықтама береді деп сұраса сен білмеймін деп жауап бересің ба иман ахли суннаның анықтамасында міндетті түрде бес нәрседен тұрады яғни оның құрамында бес нәрсе бар иманның тіректері алтау бірақ иманның анықтамасындағы иманның анықтамасының құрамындағы нәрселер бесеу біріншісі тілмен айту білдіру және оның ең жоғарғысы ең жоғары деңгейі лә иллаха илаллах Аллахтан басқа құлшылыққа лайықты ешбір құдай жоқ деп айту әрі осы тіліңмен айтқанды жүрегіңмен бекітуің керек растауын керек және осы да сенде бір сәтке болса да кішкене болса да күмән болмау керек және сен жүрегіңмен амал етуің керек осы айтқаныңа сәйкес және дене мүшелеріңмен амал етуің керек осы айтқандарыңа сәйкес жүректің амалдары сен аллахтан қорқуың керек және Аллахтан басқа аллахтан қорыққандай ешкімнен қорқпауың керек және сен аллахты жақсы көруің керек және аллахты жақсы көргендей сен басқа ешкімді жақсы көрмеуің керек және сен дене мүшелеріңмен амал жасауың керек осы айтқан иманыңа сәйкес тіліңмен білдірген жүрегіңмен растаған иманыңа сәйкес дене мүшелеріңмен амал жасауың керек намаз оқуың керек ораза ұстауың керек садақа беруің керек Әр ол көбейеді және азаяды сонымен сунна уал жамаада сүннетті ұстанушыларда иман бұл иманның анықтамасы бұл бес нәрсе біріншісі тілмен айту екіншісі жүрекпен бекіту яғни жүректің сенімі және осы тілмен айтқанға жүрекпен сеніп бекіткенге сәйкес жүрекпен және дене мүшелермен амал ету және ол өседі және азаяды яғни өседі және кемиеді көбейеді және азаяды міне осы иманның анықтамасы міне осында бірінші сұрақ адам тілімен иманын білдіреді яғни тілімен бүкіл пайғамбар айтқан нәрселердің барлығын айтады бірақ жүрегімен оны сенбейді жүрегімен бекітпейді оның үкімі қандай оның үкімі ол тозақтың ең төменгі деңгейінде болатын үлкен екі жүзділік діннен шығаратын екі жүзділік яғни сенімдегі екі жүзділік екінші сұрақ белгілі бір адам бүкіл исламда келген нәрсеге сенеді яғни ол тозақпен пен жәннатқа сенеді ақыретке сенеді барлық нәрсеге сенеді құранға сенеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға ілесу керектігіне сенеді сахабаларға сенеді бірақ ол осыны айтуға шамасы бола тұра яғни тілі бар яғни сөйлей алады бірақ бұны айтпайды бұның үкімі қандай бұндай адам туралы не деп айтамыз мен сұрақты екінші рет қоямын адам құран мен сүннетте келген барлық нәрсеге сенеді жүрегімен бірақ ол тілімен бұны айтпайды айтуға шамасы құдіреті сөйлеуге деген құдіреті жетсе де яғни тілсіз емес Көпірліктің имамдары басшыларының барлығы міне осыда болған перғауын осыда болған жүрегімен сенген өзінің аллах емес екендігін өзінің раббы емес екендігін иблис шайтан бұған сенген бірақ тілімен айтпаған абу осы осыда болған бірақ олар осыны жүрегінде бола тұра тілімен бекемдетпеген тілімен айтпаған және осыған қарсы күрескен бұны теріске шығарған тілімен мен осы сұрақтарыммен біз білім алуымыз керек екендігін меңзедім бірақ мен бұл сұрақтарыммен біз пәтуа беруіміз керек белгілі адамдар туралы екендігін меңземедім яғни біз де сіз пәтуа берудің адамдары емеспіз сонымен иманның анықтамасы бұл тілмен айту жүрекпен сену амалдармен растау ол көбейеді және азаяды амалдар жүректің амалдары және дененің амалдары Егер де осы нәрселерден бір нәрсе болса да түсіп қалса онда бұл сүннет иелерінің алдындағы иманның анықтамасына жатпайды егер бұл түсінікті болатын болса онда біз иманның тіректеріне рүкіндеріне өтеміз демек иманның тіректері рүкіндері алтау иманның алты тірегі сенің аллахқа иман келтіруің оның періштелеріне иман келтіруің оның кітаптарына иман келтіруің оның елшілеріне иман келтіруң қиямет күніне ақырет күніне иман келтіруң және тағдырға оның жақсылығы мен жамандығымен иман келтіруің ал аллах бұл туралы жақсырақ біледі